Сәлем достар, бүгін бізде ерекше рецепт форель балығын қуырамыз. Алдымен жаңа піскен форельді алып, оны пісіруге дайындаймыз. Бізге негізгі ингредиенттер қажет болады: форель, тұз, бұрыш және сұйық май. Алдымен форель балығын жуып тазалап, кесіп, салфеткамен құрғатып аламыз. Мен осылай екі түрлі қылып кесіп алдым. Сіз қалауыңызша кессеңіз болады. Осылай майда тұзды балықтың барлық жеріне жететіндей етіп, барлық шетіне сеуіп шығамыз. Екіншісінде дәл осылай әдемілеп сеуіп шығамын. Форельді тұздағанда балықты артық тұздамау үшін тұздың тепе-теңдігін сақтау маңызды. Тұзды аз мөлшерден бастап, оны біртіндеп қосып, дәмін татасыз. Сондай-ақ тұздау уақыты дәмнің қарқындылығына әсер ететінін ескеріңіз. Форельдің нәзік дәмін сақтау үшін шамадан тыс тұздаудан сақ болыңыз. Форельді қуыру алдында кукурузный крахмалды барлық шетіне сеуіп шығамыз. Ол оған қытырлақ жабын береді. Осылай кукурузный крахмалды балықтың барлық шетіне сеуіп шығамыз. Екінші балықты да дәл осылай кукурузный крахмалмен сеуіп шығамыз. Кукуруз крахмалы балықтың айналасында жұқа қорғаныс қабықшасын жасауға көмектеседі. Ол қуырылған кезде қытырлақ құрылымды береді. Кукурузный крахмалды екі жағына да себу керек. Осылай барлығына сеуіп шығамыз. Қуыруға арналған табаны орташа температураға дейін қыздырамыз. Форель балығы табаға жабысып қалмау үшін осылай пергамент қағазын төсейміз. Табаны қыздырғаннан кейін кішкене отқа қоямыз. Енді пергамент қағазын үстіне аз мөлшерде сұйық май қоямыз. Май қызғаннан кейін кукурузный крахмалмен қапталған форель балығын табаға салып, екі жағын қызартып, іші піскенше қуырамыз. Балықтың бір жағы әрі кетсе 3 минуттай қуырылады. Сонда екі жағын 6 минутта пісіретін боламыз. Осылай енді екінші жағын қуырамыз. Қасынан кетпей қарап тұру керек, себебі ол күйіп кетуі мүмкін. Бұл форель балығы жоғары сапалы ақуыздар, маңызды және май қышқылдары Д және В12 дәрумендері, йод сияқты пайдалы қоректік заттарға бай. Бұл элементтер жүрек-қан тамырларының денсаулығын жақсартады, ми жұмысын қолдайды және сүйек тінін нығайтады. Форельді үнемі жеу жалпы денсаулыққа пайдалы. Сіз қай қаладансыз? Сіз жақта қандай балық түрі бар? Оны қалай пісіреді? Комментарийда бөлісе отырыңыз. Қалған балықты осылай пісіріп аламыз. Екі жағын қызарғанша қуырамыз. Балықтың ішінде толығымен пісірілгеніне көз жеткізуді ұмытпаңыз. Дайын балықты дәміне қарай тұздықпен немесе лимонмен ұсынуға болады. Қуырылған форельдің бай дәмі, қытырлақ қабығы және шырынды еті бар. Сонымен бірге ақуыз және маңызды май қышқылдары сияқты пайдалы заттар сақталады. Сонымен қатар форель әдетте тез дайындалады. Бұл оны жылдам әрі дәмді тағамдарға қолайлы таңдау жасайды. Крахмалдың көмегімен балықтың ішіндегі ылғалды сақтауға болады. Бұл оны шырынды және нәзіктетеді. Және кукурузный крахмал балыққа алтын түс бере алады. Дайын форельді бөліктерге кесу арқылы беруге болады. Қажет болса, қосымша дәмдеуіштерді, соустарды немесе лимонды қолдануға болады. Форельге лимон шырынын қосу тағамға балғындық пен жақсы қышқылдықты қоса алады. Лимон балықпен жақсы үйлеседі және оған ерекше дәм береді. Дәміне қарай қара бұрыш себуге болады. Біздің форель балығын пісіруге қосылғаныңыз үшін рахмет. Сізге бұл бейне рецепт ұнады деп үміттенемін. Көбірек шабыт пен дәмді идеялар үшін
арнаға жазылуды ұмытпаңыз. Өз ойларыңызбен комментарийде бөлісе отырыңыз. Сіздермен болған Мариям. Астарыңыз дәмді болсын.